Алматыда жанар-жағармай бағасын көтерген бекеттердің басшылығы қатаң жазаланады. Қалалық бәсекелестікті қорғау басқармасының өкілдері осылай деп отыр. Ең өтімді АИ-92-93 маркалы бензиннің бағасын реттеуге 4-ші қыркүйектен бастап үкіметтің араласпайтыны белгілі. Осыны пайдаланып 30-ға жуық компания жанармай құнын негізсіз жоғарылатып жіберген. АИ-92 мен 93 маркалы жанармай бағасы кейбір бекеттерде 108 теңгеден 129 теңгеге дейін, ал АИ-95 пен 96 құны 136-тан 154 теңгеге бірақ шарықтаған. Осыған орай қазір монополияға қарсы басқарма шара қолдануға кірісті. Егер де антимонополия заңдарын бұзып, негізсіз пайда тапқан нысандар анықталса, егер компаниялар жазаланатын болады. Айыппұл көлемі табыстың 5% құрамақ. Сонымен қатар заңсыз пайдаға кенелген бекеттердің көлденең табысы тәркіленеді. Тексеру әлі жүргізіліп жатыр.